болатынбыз. Әрине, былай Неге Қыз Жібектің қамзолы назардан тыс қалып қойды сіз министр болған кезде? Қолөнершілерге бұл өздеріңіз білетіндей қазақ фильмнің қорындағы нәрселер. Бұл далада жатқан нәрселер емес, бұл қазақ фильмнің мемлекеттік ұйымның, қазақ фильмнің музейіндегі қорындағы отырған костюмдер. Әрине, оны былай қарағанда адами негізде, егер қызметкерлер өзінің жұмыстарын жақсы атқарып жатса, әрине бұл мемлекеттің жасап берген қорындағы нәрселер дұрыс болып сақталуы керек. Яғни ол қылық қазақ фильмнен кетіп тұр дейсіз ба? Яғни қазақ фильмнен кетіп тұр ғой қателік осы жаңағы. Менің ойымша қазақ фильмдегі қызметкерлердің өзінің лайықты жұмысын, енді лайықты деңгейде атқармағандығының кесірінен бүгінгі күнде осындай камзолымыз енді аянышты халге келген сияқты. Сонымен қатар, мен айтқандай, бүгінгі заманда және әр заманда меценаттар, спонсорлар болу керек. Өзінің, мысалы, меценаттық жұмысында, спонсорлық жұмысында, әрине, бұл нәрселерді көмектесіп, халыққа сақтайтындай және мемлекетке тағда қайтарып беретіндей, музейлерге қайтарып беретіндей осындай үлкен жұмысты жасау керек. Өздеріңіз білесіздер, Нұрлан Смағұлов үлкен музейді жасады. Сонымен қатар ішіндегі мына құжаттардың бәрі материалдық емес құндылықтардың бәрі өзінің жеке меншік қорындағы болған нәрселерді бүгінгі күнде бүкіл біздің халқымызға дүниеге көрсетіп жатыр. Осындай меценаттар көбірек болу керек. Яғни Баян ол өзі болашақта мен меценат болам, музей ашам, барлық жаңағы қазақ фильмдеріндегі костюмдерін бәрін өзімде ұстайын десе, оныкі дұрыс бола ма, оған рұқсат беріле ме? Ол жақсы екен. Ондай нәрсесін мен естіген жоқпын, бірақ сондай бір талпыныспен жасады деп ойлаймын. Өйткені енді біздің қазақстандық азамат өзіміздің құндылықтарымызға жайбарақат қарамайтын азамат. Сондықтан менің ойымша меценаттарды, спонсорларды қолдау керек. Осындай жақсы ниетпен жасаған қадамдарды қолдау керек. Мен енді үміттемін осындай жақсы ниетпен жасаған шара деп ойлаймын. Соңғы сұрағым, яғни сіз Баянды қолдайсыз? Егер осындай жақсылық ниетпен жасаған нәрсе болса, біздің құндылықтарымызды сақтайтындай ниеті болса, әрине қолдаймын. Рахмет.